түске шықпай ақ мынау Астана қаласының әкімдігі Нұр Отан партиясының қолдауымен өткізіп отырған айтыстың бас бәйгесі бар. Бізге де қиын түсіп отыр, бірақ халықтан үлкен емеспіз. Халық өзі де көріп отыр. Айтыстың тақырыбы Астана қаласының туған күні. Осы мәселелер тереңнен қозғап, елдікті, ерлікті, дәстүрді айтқан екі ақынды оңаша шығарып отырмыз. Бұл соңғы айтыс болсын деп. Сонымен қазір алғаздың шешімі бойынша ақтық сайысқа Ринат Зайытов және кешеде бүгінде іргелі айтыс жасаған Еранғайып Күзембаев шығады. Көрлі байрақ қадірлі ағайын 550 жылдық ал ақындарға сәт сапар. Жанына Ринаттың айқай ақау жайланайын, мен неге шуласаңдар сайрамайын. Үшінші айналымға шығып тұрмыз, мен қалай қазыққа кеп байланайын. Тілек тілеп отырған ағайындар тұлпардай шабуш едік тойда дайын. Қос құрдасты қайтадан алып шыққан ағайын ықласыңнан айналайын. Айқай ақау, ай, ай. Әңгімені Ринат бұрма деді, біздерге жақсы айтысты қылды әдемі. Ақан ағамызды жаңа тыңдадың ғой, қандықты бір дұрыс тапшырла деді. Құдайым жамандықты жуытпасын, өйткені үміт күдігімнен үміт басым. Ендеше елдің жайын біз айтайық, көрермендер көңілін суытпасын. Себебі қазақты ел болмаған деп шайқайтындар көбейді күліп басын. Қара шаңырақ емес пет Қазақстан, шаншыған 130 ұлт уық басын. Өзіміз тулақ шайнап отырсақ та көршіге ұсынған екшілік басын. Бірақ та сол көршінің соңғы кезде байқадық бізге қабақ жылытпасын. Аю мен айдаһардың ортасында бәйгеге тұрған еліміз тігіп басын. Аюлар аузын ашып бал дәметпей, айдаһар сүт дәметіп құнық басын. Көз алартқан көршіге айтарым бар, сумаңдатқан тілдерін құрықтасын. Орыстар орманымен мақтанар да, қарасын біздің жерге бұрып басын. Қытайлар қорғанымен мақтанар да, кімнен қорқып салғанын ұмытпасын. Айқай ақау, ай, ай. Кезегіңді берейін Ринат ақын, шыққандардың шетінен қирататын. Бауыржан ағамменен таныстың ғой, енді сен билікпенен сыйласасың. Қатарға қосылғаның құтты болсын, пиармен аты шыққан пират ағын. Айқай ақау, ай, сен едің Иранғайып шиелілік, еліңде бар білемін киелі құт. Пиармен ат шыққан ақынсың деп, өзің бастап отырсың міне былық. Оңдырмай түсірермін жан басқалып, ойында болмас егер жүйелілік.
Әй, бірақ мына сенің әдетің ғой, аузына ет алмайтын иелік. Баяғыдан белгілі иран қайып, түйені де жібередім бие қылып айқай ақау. Ай, ай. Шап деп төрім бергенде барқытталам. Мен қалай аттың басын тартып қалам. Айтса кел құрдасым айтсайық. Сенің әрбір сөзіңе шалқып қалам. Жұрттың бәрі айтса орысың деп. Айтқанда шыны мен де толқып қалам. Сен мен үшін қазақтың жақсысысың. Иман Жүсіп бабамнан сарқыт болған, кайып болған Иваннан, самогоннан ғайып болған Ираным артық маған айқай ақау. Ай, ай. Сайысың аударылса күн парағы, жұрт көңілін біз таппай кім табады. Кедейдің бір тойғаны байығаны, ақынның байығаны шырқағаны. Мен қазақтың беделін сөз қып айтсам, айтқаныма қандай ұлт мін тағады. Бес жүз елу жыл бұрын бастау алған, әлі де сөнбей келеді жұрт алауы. Әуелі Алла елім, сосын сенің арқаң. Ақиқаттың таңсық емес бұл хабары. Тыныштық сақтай білген сабырлы елсің. Сенің момын бойыңа кім сын тағады. Басқалардың бөркінен биік тұр ғой, қазақтай қайсар елдің ұлтарағы. Айқай ақау. Ай, ай. Айтыстың иран қайып жақсы адамы. Жүрсіннің шала піскен асқабағы. Сен жаңа хандық жайлы сөз бастадың. Жөн болар құрдасыңның қостағаны. Ол рас қазақта ел болмаған деп, надандар айтады көп масқараны. Қазақты тіші күйіп көре алмайды, сондықтан бұзылады қасқабағы. Әйтпесе осы жерден өніп шыққан, ғаламның талай мықты қасқалары. Нұх пайғамбар кемесі қазы құртта. Деп айтқандар көңіліме дос болады. Қазақта ел жоқ деген адамдарға жауапқа ақын қалай жасқанады. Қазақтың мемлекетін былай қойып, отырмын ортаға ой тастағалы. Нұқтан егер адамзат тарап жатса, барлығы да осы жерден басталады. Айқай ақау. Ай, ай. Ринат, сен деген бал шекерсің ғой, бұл сайыстан сүрінбей өтерсің ғой. Жүкеңнің асқабағы дедің мені, осы сөзден сүрініп кетерсің ғой. Аспанда бір жұлдыз бар айдан жақсы, арқада бір кедей бар байдан жақсы. Қазағым, қашаннан да құлагерсің, той думанға қашаннан құмар елсің.
ustağan orazaların kabul bolup, günderiniz araylap şığa bersin. Ağzın berik bolğan son, kıyım bop dur, oğan ezin ağayın kua gersin. Degen menin toxtatmayın tilegimdi, ul önerge tek özün mura gersin. Елбасымыз айтқандай бүкіл әлем мойындап бізге басын бұра берсін. Қазақстан мәңгілік елге айналып, дүние тұрғанша тұра берсін. Ай хаяқау, ай, ай. Мен сенмен сыйласқанды жөн көрейін, шалыс кетсең алдыма өңгерейін. Сен менің құрдас сыйлас досым едің, ешкімнен кем көрмейін тең көрейін. Қазақ деген қайсар елдің баласымыз, ендеше өсірейін ел мерейін. Ағайын елдің сүйікті ринатына, ел алдында орты мен тұрып жол берейін. Ай хаяқау, ай, ай. Досым маған жолын берді, себебі болған шығар оның денді. Есебі түгел болған досыңызың ғой, осы жерден тоқтағаның көрім болды. Тереңнен тарих жайлы ойланғанда, шындықты сүннет қылған пайғамбарда, айтан демес басқаны айтпайсың ба? Қалмақтардың тізесі тіріл, діріл деген Қабанбайдың қылышы қайралғанда. Кешегі күршімдердің басын шауып, көк жалбарақ чекпе-жекте бәйге алғанда. Қазақтың туын ұстап құлатпаған Қазымбет қаһарманға айналғанда. Әлі де шығысыңды жайлап жатыр Жасқанбай Иваннан да Тайваннан да. Ақтарып айтар болсам досым өлең, көңілдің қоштасай қошы менен. Құрдасым ниетіңе мың рахмет, тоқтайын тоқта десең осы менен. Ұлтымыз ешқашанда қайғырмасын, сол жаққа бұрайықшы ойдың басын. Азабын тартпасыншы тағдырының, қазағын бірлігінен айырылмасын. Судағының барлығы жайын емес, сөйлегеннің барлығы шайыр емес. 24 жыл ішінде біздің қазақ алып кеме болды ғой қайық емес. Ең әуелі Алланың арқасы бұл, ол ғалама ештеңе қайыр емес. Екінші халқымыздың ынтымағы мақсаты бірлік болған байу емес. Үшінші елбасының еңбегі рас, бұл менің жағымсынған жайым емес. Көзіміз көрмесе де хан кененің басын іздеп қыламыз ғой дәйімі кез. Көзіміз көріп жүрген Нұрсұлтанның бас аман болсын десек айып емес. Ай хаяқау, ай, ай. Бәрекелді. Кешелі бір қатысып жатқан ақындарды сахнаға шығарайықшы. Қадырлы ағайын, енді рұқсат болса, кешелі бір осы ақындардың ұпайын беріп, қазылық жасап жатқан Жүрсін аға бастаған қазылар алқасын сахнаға шақырғым келіп отыр барлығыңызды. Жүрсін аға, Несіпбек аға, келіңіздер. Осы айтыстың көштен қалмай,
тәуелсіздікке рухани қызмет істірілгені оған деген махаббаты бар, құштарлығы бар халықтың арқасы. Баршаңызға рахмет. Бір ауыз сөзбен түйіндейтін болсақ, Астана күніне, қазақ хандығының 500 жылдығына арналған бұл айтыс бір шырайлы, жайдарлы айтыс болды. Енді байқап тұрсыздар, бұрынғы көп айтыстарға қатысып жүрген ақындарды кішкене ығыстырып, мынау Қазақстанның түкпір-түкпірінен шығып келатқан, қаулап өсіп келатқан жастардың өкілдерін көбірек шақырдық. Бұлар біздің үмітімізді ақтады. Алуан-алуан жүйрік бар, әліне қарай шабады, әркім өз шамасынша тәуелсіздігімізді, қазақ хандығының 500 жылдығын, Астанамыздың әлемі келбетін, оның орнын, елдің жүрегі көнін, елбасымыздың кемеңгер тұлғасын шама шарқынша ақындық тілмен өрнектеп, суреттеп, құлағымыздың құрышын қандырды. Мың да бір рахмет ақындар, ұмыттақтадыңдар. Деп осымен қорытсақ, айтысқа қатысқан 16 ақын болды. Соның алтауына Астана қаласы әкімдігі тағайындаған жүлде тапсырайық деп тұрмыз. 10 ақынға қалған айтысқа қатысып, өрелі өнер көрсеткені үшін әрқайсысына 100 мың теңгеден сыйлық әкімдіктің атынан тапсырылады. Ал енді қалған 6 орында қазір алқасы ақылдаса келе бір ауыздан былай деп шешті. Үшінші орын екеу. Біреуін тапсыратын Дәулеткерей Кәбілі, ол сыйлыққа еге болған Ақтөбеден келген арынды ақын тамаша талант екен Ершат Қайбол дүние болды. Рахмет айналайын. Армысыздар ағайын, той құтты болсын. Диплом мың жылдықтар тоғысындағы Астана көшпенділер өркениетті фестивалінің аясында Қазақ хандығының 500 жылдығына арналған Бөрлі байрақ атты республикалық ақындар айтысынан үшінші орын алған Ершат Қайбол деп марапатталады. Шабыты шашасына шаң жұқпас. Ершат кеше де бүгінде ел басқарбаған атасының әдемі портретін жасап берді. Ауызға түспейтін сөздерді айтты. Соған ырза болдық. Үшінші дәл осындай сыйлықты Секен Тұрысбеков тапсырады. Бұл сыйлыққа ие болған біздің осы ақындардың ішіндегі егде ақынымыз, талантты ақынымыз Серікзат Дүйсенғазин, Астана. Екінші орында екеу өкен, оның біреуін біздің Алаштың атақты ақыны, мемлекет сыйлықтың лауреаты Несіпбек айтып тапсырады. Бұл сыйлыққа ие болған Алижан Білдәшев, Шымкент. Дәл осындай екінші орынның сыйлығын профессор Дихан Қамзабеков тапсырады. Бұл сыйлыққа ие болған айтулы ақынымыз Ақтаңгер Айбек Қали Бекінжор. Болса да мен сөзге қалып отырмын, бірінші орынның сыйлығын мен тапсырайын деп тұрмын. Бұл сыйлыққа ие болған жақсы елінің, Қызылорданың, Астананың ақыны Сарбала көптен жүлдеге қол жетпей жүрген жақсы әдемі өнегелі сөздер айтты. Иран ғайып Күзембаев. Бас бәйгені тапсыру үшін осы қазақ руханиятының асыл мұрасы айтысқа қолдау көрсетіп, қанатының астына жүрген Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Қыдырғалиұлы Байбекті ортаға шақырамыз. Құрметті халайық, астаналықтар, біздің астанамыздың қонақтары Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген
Nur Otan partiyası özleriniz biletindey osı jılı 16-cı jılın töylep jatır. Biz jas partiyamız, bizdin tavilsiz meleketimiz sıyaqtı. Biz köpşiliktin, halıqtın partiyasımız. Sonduktan biz arene, kay jağday olsa biz halıqpen birgemiz. Mına bugün bizdin aytıskerler keremet jas olsunday öner körsetti. Енді билікте болған соң ең негізгі біздің мақсатымыз ол жауапкершілікті алу. Жауапкершілік деген халықтың атынан шынды да на біздің Нұр Отан партиясының мәжілістегі фракциясының депутаттары, ел ағалары на тәуелсіздік жылдары халыққа әсіресе шындықты айтып, елбасы бірінші жылдары айтты, қиын болады, бірақ шыдау керек. Birlik, kelisim, turaqlıq, onlar özmen özü kele bermeyd. Ol için halıq, el birge bolu gerek, bilikti koldau gerek. Sonduktan da biz aytısı, osınday dasturlerde arğaşanda koldaymız. Elbası, birinci yıldardan bastap, töl mədiniyetimiz, dinimiz, tilimiz, ruhaniyatımız dep aytıp kele jatır. Osınday sayasatın arkasında bizdin ekonomikamız damıp, sol karajatın arkasında osınday keremet, jaqsı, фестивальдарды айтысты қолдап өнерді көтеріп жатырмыз. Сондықтан да ағайын, осындай бірлік, тұрақтылық, келісім болса, болашақта біздің еліміз одан да керемет биіктерге жетеді деп ойлаймын. Ринат Заитов бауырым бірінші рет енді өзіне айтып отыр. Biz na Nur Otan partiyasının ağaları kelip na aytısta aytkan meselelerdi bärin şeşüge tırsamız. Halıq üçin, memleket üçin. Na Nur Otan partiyasının äkimşiktin atınan emes, na halıqtın atınan. Davay. Қуантып қалмалаған қарашаны екі күн жасап жасай білдік тамашаны. Биліктегі ағалар беттен алмай сөзімізді тыңдай білсе жарасады. Ақындар мен Нұр Отан бірге болса қазақтың жаман болмас болашағы. На қазылар арқасына сіздердің аттарыңыздан шын жүректен рахмет айтқым келіп отыр. Шынында да әділ, ашық сондай шешім болды деп ойлаймын. Халықтың көңілінен шығады. Рахмет. Жылда Астана күні мерекелерінде осындай айтыстарымыз асқақтай берсін. Жақсы күнде кездессек. Баршаңызға рахмет.